Иә, жігіттер, мына үйде сендер тұрасыңдар ма? Иә. Жігіттер, өрт болып жатыр. Жігіттер, әрқайсысың бір бір адамнан ғана құтқарасың. Бір ақ адам ба? Бір бірден ғана құтқарасың. Бол, давай, жігіттер. Кімді құтқарамыз? Сен кімді құтқарасың? Мен онда анамды құтқарамын. Кет, бар. Онда мен өзімнің ақ сүт беріп өсірген, аялап өсірген сондай бір ағамды құтқарамын. Онда мен өзімнің Ахон жездемді құтқарамын. Ол Ахон жездем Елеуге әпшеме қарайтын, маған да қарайтын. Сосын ол жездемен мен караоке клубқа барғанмын, сол жақта айтып айтып берген. Жезде, жездем жақсы болатын, машинасымен жүретін едік, машинасына отыр, кайф. Сен мақтап бітемін дейінші, өлетін болдық қой. Ей, өрттен шықтыңыз ба, не, жезде? Жоқ, душтан шықтым, жүр, жүр үйге.